Түркі халықтарының өнерлі балалары үшін ән байқауы жарияланды. Өнер аламаны Қазақстанда өтеді. Бала Түрквижн атты халықаралық байқау түркі тілдес елдер тарихында бұрын соңды болмаған. Бұл жобаға іріктеу ресми түрде 30 мамырда басталады. 8-13 жас аралығындағы кез келген дарынды баланың үлкен сахнада ән шырқауына мүмкіндігі бар. Орталық коммуникациялар қызметі брифингіне келген жоба ұйымдастырушылары Қазақстанның 16 қаласынан бір-бір үміткерден таңдалатынын атап өтті. Бұдан бөлек байқау түркі әлемінің 20-дан астам елінен кішкентай таланттардың басын біріктірмек. Мы считаем, что настоящий конкурс. Біздің ойымызша бұл балаларға берілген керемет мүмкіндік, өйткені түркі тілдес елдер балалары арасында осындай халықаралық байқау бұрын-соңды болмаған. Сондықтан аталмыш жоба жас таланттар үшін де, қалың көрермен үшін де үлкен қуаныш сыйлайды деп сенеміз. Екінші жағынан бұл үлкен аудитория. Түркі әлемінің өзінде 300 миллионға жуық халық бар, 300 миллионға жуық потенциалды көрермен бар. Бұл біздің елді танытуға, біздің мәдениетімізді, біздің дарынды балаларымызды әлемге көрсетуге ашылатын бір керемет мүмкіндік, жақсы жол десем қателеспеймін. Біз бұл саясатты қолдаймыз, сол себептен де ақпараттық серіктес ретінде қосылып отырмыз.